Aparat, Türkistan oblısındağı jerastı ötkelinin 10 yılğa sozulğan qurılısı kelesi jıldın sonunda ayaqtaluı tiyis. Jawaptı mekeme ökildörü osılay dep sendirip otır. Batıs Evropa, Batıs Kıtay avtomagistrali 5 yıl burun paydalanuğa berilgenimen ötkel qurılısı bitpey qalğan. Osı qurılıs neliktən uzaqqa sozıldı? Aymaqtaqı tilşimiz Jandos Jumabek jawapkerlermen joluğıp anıqtap kördi. Batıs Evropa, Batıs Kıtay kure yolunun Tülkübas ауданында салынып жатқан 840 метрлік жерасты өткелі осыдан 3 жыл бұрын тапсырылуы тиіс еді. Бірақ құрылысы әлі жүріп жатыр. Бастапқыда мердігер өткелдің төбесі опырылып, содан кешігіп жатырмыз деген. Ал қазір жобаны аяқтауға не кедергі екенін ешкім ашып айтпайды. Халықаралық дәлізбен жүретін көліктер әлі күнге Шақпақ баба ауылының ішінен өтеді. Жас балдар көп көшеде дегенде ойнап жүгіріп шығып кетеді, содан жол апаты көп болады бұйырды. Кешке кішкентай сыныптар оқиды, олар тем жеттен кейін келеді, олар қараңғы батпаған кезде келеді олар. Сол апасыны да кішкене. Ауыл тұрғындары баланың қауіпсіздігіне алаңдайды, сондықтан мектепке өздері апарып әкелуге мәжбүр. Ал көлік қаққан малды ешкім есепке де алып жатқан жоқ дейді. Мердігердің жұмысы да мардымсыз деп налиды. Алды ирандар істеді, олар банкрот болды деді, кетті. Енді Азербайжандар 20 адамнан ақ жұмыс істейді. Ол 20 адамнан тірлік бітпейді. Әлі менің шамамды 2-3 жылсыз бітпейді. Мынау көшеміз жабылып өтемей қаламыз. Құрылыстың қарқыны басылып, мерзімнен кешігіп жатқан жауапты комитет өкілдері де жақсы біледі. Жоба неліктен бітпей жатқанын да түсіндірді. Яғни тендерді ұтып алған ирандық компания Америка тарапынан санкциялар көбейіп кетуіне байланысты банкротқа ұшырап, жұмысты соңына дейін жеткізбей кетіп қалған. Бұдан кейін қайта ойнатылған тендерді әзербайжандық компания жеңіп алған. Бұл компания 2018 жылы бастады. Шарт бойынша негізі 2021-де берілу керек еді. Алайда мынау халықаралық COVID пандемиясына байланысты көп заттар шетелден келетіндіктен сәл кідіріс болды. Енді қазір 2023 жылдың соңында толығымен берілетін болады. Жауаптылардың айтуынша, құрылыс пандемия кезінде тұралап қалған. Әзербайжандық компанияда соған байланысты қажетті құрал жабдықтарын дер кезінде жеткізе алмапты. Қазір жерасты өткелінің бір бағыты толықтай ашылып, екінші бағытын ашуға 30 метр қалған. Келер жылы мұнда ауа алмасу, өрт сөндіру құрылғыларын орнату жұмыстары жалғаспақ. Ал қашан толық аяқталатынын уақыт көрсетеді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы.